Анна, ұйықташы барып. Ұйқым келмейді. Аспан да ояу, мен де ояу. Одан да жүр, ойнайық. Баруды өзің ойна. Аққала жасағың келмей ме? Жүр, кеттік, кеттік. Бол! Сиқыр көрсетші! Сиқыр көрсетші! Әзірсің бе? Аха. Қандай керемет! Енді қара. Сәлем, атым Олаф. Досқа құшағым ашық. Аппағым сау менің. Олаф! Қар төбешік. Абайла! Қақпау! Міне! Сәлем, мен Олафпын. О, кешіріңіздер, мен киіммен жүріп үйренбеген. Бұлар кім мұнда неғып жүр деп тұрған шығарсыздар, қазір түсіндірем. Бәрін бастаған мына екі қыз. Біреуінде сиқырлы күш бар, екіншісінде ондай жоқ. Олар Аққаланы жақсы көретін. Аны жоқ, құлайсың! Тарс! Апа, әке, құтқар! Тарс! Сарай есіктері жабылды, әпкесі мен сіңлісі айрылды. Әйтеуір әке шешесі бар ғой. Әке шешесі өлді. О, сәлем, мен Аннамын, мен үйленгім келеді. Эльза ашуланды. Қар, қар, қар! Менің қар үлпектерімде сиқыр бар. Тірімін. Сарайда жалғыз тұрам, сарайда жалғыз тұрам. Кет әрі, Анна. Пиу, пиу, жүрегім. О, құдай-ай. Сені шынайы махаббат құтқарады. Шын ғашығымды сүйем. Сен бұған лайық емессің, білесің бе? Мен жаманмын. Не? Сөйтіп Анна мәңгілікке мұз болды. О, Анна. Бірақ кейін еріді. Сосын Эльза сиқырлы рухтарды оятты да, біз патшалығымыздан қуылып жалғыз амалымыз өткеніміз жайлы шындықты анықтау болғандықтан, Эльзаның құлағына естілген дауыстарға еріп келдік. Эльза! Эльза! Эльза, бұл мен Аннамын. Сені күштеп жазды қысқа айналдырам деген ойым болған жоқ. Кешір, бәріне мына мен кінәлімін. Әрине, менен жасырмағанда мұның бірі де болмас еді. Мінезіңнің қыңырай. Жоқ, жоқ, тоқта, қайт бері, кетпе. Жарайды. Қарғуға тура келеді, Свен. Не істейтінін сен айтпайсың. Әй! Мен айтам. Қарғы, Свен! Таяуда ғана алып едім. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Ұста! Тарт, Свен, тарт! Мәссаған. Шанаңды қайтарып берем. Ал егер бұдан әрі бармаймын десең, оныңды да түсінем. Маған салсаң көмектескім келіп тұрған жоқ. Шыны керек. Мынадан кейін біреуге көмектесем дегенім өтірік болар. Қалай барсам екен? Жалғыз адасып кетеді ғой. Онда менің шаруам жоқ. Көрейік. Бірдеңеге ұшыраса, шанасыз қаласың ғой. Мына жақ сияқты. Сен де қоймадың ау. Күте тұр. Қазір барамыз. Рас па? Әлгінде жақсы. Ерем десеңдер қарсы емеспін. Анна, Эльза. Жататын уақыт болды. О, ханшайым қар адамның арбауына түсіп қалды. Тездет, Эльза, ханзада жаса, тек сүйкімді болсын. Ой, бұл ханзада тұзаққа түсіп қалды. Бәріне даянмын махаббат үшін. Анна, олар сезсе де орманды құтқара алмайды. Адасқан перілердің дауысы шықты. Керіктің даусы қандай еді? Маңызды емес. Олар патшайымды оятты. Патшайым дуаны бұзып бәрін құтқарды. Сосын бәрі үйленеді. Мына шәліні қайдан алдыңдар? Бұл Нұрсұлдыра шәлісі ғой. Не? Бұл ежелгі әулеттердің бірінікі. Бұл анамыздікі. Эльза, түсіндім. Бұл анамыз. Әкемізді құтқарған анамыз екен ғой. Біздің анамыз Нұрсұлдыра екен. Эльза, бұл мен, Аннамын. О, Анна? Мәссаған, Бұлай деп Эльза, ойламаппын. сен өзгеріпсің. Әдемі боп, әрине. Мына жер қандай әдемі. Дегенмен тым ақшаңқан. Мұндайды Аздап түс өзім де қосу күтпеп керек. едім. Мысалы, қызыл күрең болса, не жасыл, сары да жарасады. Жоқ, сары болмайды. Сары қарды қайдан көрдің? Жоқ. Жоқ, жоқ. Дұрыс айттым ба? Қолыңнан келеді, қара. Сәлем. Аулақ жүр. Кәдімгі басқа. Біз дұрыстап қана жоқпыз. Қарамаған өзіме де обал жоқ. Әйтеуір аман. Рас айтамын. Ханзада оңтүстік. Тоқта, мен не көріп тұрмын? Жарғанатша салбырап тұрғандарың қалай? Қазір күте тұр. Көп рахмет. Түгеттей. Бойымда бір мін жоқ. Оған сөз бар ма? Мен тап бір анадан жаңа ғана туғандаймын. Ау, байқамай қалдым. Ғафу өтінемін, шынайы ойлап ем. Абайла. Ауырған жоқ па? Ауырғаны несі? Тіпті тамаша ғой. Маған өзім мұрын керек болып жүреді.